Қайырлы таң, құрметті телекөрермендер. Сіздермен бүгін Қанат Айткүл Құдайбергеновтер отбасы. Біз осы ең бірінші осы колледжін өзде эстрадный цирковой студияда ғой. Осы жерден бастағандықтан өміріміздің шығармашылық. Енді қалған әңгімені ішке жалғастырамыз. Өте қуаныштымыз. Осы біз оқыған осы өнер ортасы жайнап жасарып жатқанына. Сәлеметсіңдер ме, балалар? Сәлеметсіңдер ме? Ой, бәрекелді міне. Осыдан 43 жыл бұрын сендер сияқты Айткүл екеумізде осы жерге келіп, осы өнерге алғаш қадам басқамыз. Құйырласы қазіргі Нұрғиса Тілендиев ағамыздың атындағы өксі де өте үлкен дәулес керкеші болған. Енді міне Айткүл екеуміздің алғашқы осы оқу орнында кездесіп бірінші көз түйістіріп өткен жерлеріміз үшін жатақханада алғаш таныстық. Жаңағы сен естіден қарап кетіп жүрген кезде ұстазымыз анау кім деп қаншама жаңағы қыздардың бәрі маған қарайтын. Сонда Қанат менің сыртымнан торуылдап жүретінін сол кезде маған белгілі болды. Сөйтсе сол кезде бұл кісі қарап жүріп тұрған. Сөйтіп жүріп таныстық осы оқу орнының қабырғасында. Айткүлдің ұстазы. Мынау менің классым. Мынау менің классым дейді. Бірақ дегенің мына стол мына жақта тұрған. Біз мына жерде бәріміз тізіліп отырушы едік. 12 адам. 12 қыз отырдық. Басымыздан талай қызып дәурен осы қабырғада осы жерде өтті ғой. Өте қызықтар өтті. Өте қызық болды. Қайталанбас. Енді бүгін сіздермен қоштасайық. Ертең де жүздесеміз осы уақытта сол кезде қалған әңгімені жалғастырамыз. Қызықтар көп. Иә.